Ассалаумағалейкум! Продажада тұрған Палисадтардың ішінде мынау самый топовый, горячий вариант. Комплектациясы Престиж, 360 камерасы бар, дистроник, передний парктроник, баллондары Мишлен, R20, повторитель, боковой камерасымен, датчик слепых зон, бесключевой доступ. Мына салонды қарасаңыздаршы, полностью электропакет, память сиденья, плавающий сиденье, оттоманкасымен, массажымен, мультируль, адаптивный круиз контроль, подрулевой лепесток, щиток прибора электронный, 360 камерасымен, подогрев, обдув, беспроводной зарядка, управление пассажирским. Машина, в общем, потолок қой. Арт қатарына келсек, артқа екі орын капитанка, шторкасымен, артқы климат контроль, подогрев, обдув сиденьесімен, төбесі қара алькантара, вообще шикарный состояниеде. 3,8 бензин, 2 ВД, 30 мың пробегте машина. Үшінші қатары, үшінші қатар полностью управлениесі кнопкамен, үшінші қатарында отдельно климат, отдельно подогрев сиденье. В общем, видеорегистратор двухзонный, алдында, артында түсіретін. Бағасы 22 миллион теңге, под ключ, қазақ номерімен, қазақ учетымен. Палисад іздегендеріңіз болса, срочно алып қаламыз. 22 миллион, под ключ, KZ номермен, 22 жылғы, 30 мың пробегте.